Түркістан облысы Төлебе ауданындағы 7 ауылға газ жеткізілмегендіктен қалың қауым қақаған қыста бүрсең қағып отыр. Әкімдіктегілер 7 жылдан бері көгілдір отын әне-міне келеді деп көптің көкейіне үміт шаққанмен газ әкеліп жарытпады дейді халық. Ал бірақ облыс басшылығына тау бөктеріндегі аудан толықтай көгілдір отынмен қамтылған деп есеп беріп жүрген дейді жұрт. Күні кешеге дейін газ келіп қалады деген әкімдіктің құрғақ уәдесіне сенген тұрғындар бүгінде көмірін күйттеп әлек. Тайыржан Намазбаев сонау Қарағандыдан Кеңесарыққа 4 жыл бұрын қоныс аударыпты. Келгелі газ әне-міне болады деген қаңқу сөзге сеніп, үйін көгілдір отынмен жылтатын жүйеде жасақтапты. Сөйтіп, былтыр қыста Даңғырадай баспанасының тек бір бөлмесін электр пешімен жылытып күнелткен. Биылда әліптің артын бағып, ақыры газ болмайтынына көз жеткен соң көмірмен жылытылатын пеш соғыпты. Биылға тағы да газ болмайды дегеннен кейін, осы ноябрь айында жаңбыр жауып тұрған уақытта үйде мына пешті соқтым. Ноябрь айында. Содан жаңағы тоннасын 24 000 теңгеден көмір түсіріп алдық. 5 тонна көмір түсіріп алдық. Жергілікті жұрт әкімдіктегілердің бітпейтін уәдесіне әбден тойдық деп налып отыр. Кеңесарық пен Қасқасу ауылдық округтерін қосқанда 7 ауылдың жұрты қақпаған есігіміз қалмады. Енді 8,5 000 елдің сеніміне селкеу түсіп, күні көмірге қарап отыр дейді. Биылғы жылға беріледі толық деген, ал бірақ жұмыстар аяқталған жоқ. Әкімде мынау билік басында отырғандардың бәрі тек құрғақ уәдемен ауылымыз тойдырды ғой. Елдің бәрі қыса басында көмір түсіріп әлі алмаған адамдар бар. Тұрғындар газ әкелеміз деп құбырды тартқан мердігер ауылдың астан кестеңін шығарғанын айтады. Әр жерге тарату құрылғысын қондырғанымен әлі біраз баспаналар жерге жалғанбаған деп отыр. Ал мұндағы атқа мінерлер облысқа берген есебін түгендеп қойған деп ренжулі халық. Біздің Төлебе ауданы 100% газдалған деген ақпарат беріп қойған дейді. Осы біздің ауыл әкімшілігі 4 ауыл, менің өзімнің білетін 4 ауылда тым іштеңе жоқ. Ал жергілікті билік өкілдері Қоғал ауылдық округінде техникалық құжаттарда кемкетіктер болған соң, газға қосу жұмыстары кешеуілдеді дейді. Қасқасуға қатысты кілтипан құрылысқа қаржының жетпей қалуынан туындапты. Бірақ жуырда бәрі шешіледі деп бізге де уәде берді. Бізде газ қосылып тұрған тек қаржы ұстап тұрды. Бағанағы айттым ғой, 145 миллион теңге қаржымыз болмағандықтан мердігер мекеме жұмыстан тоқтатып қойды. Қазір қаржы берді, ол енді құда қаласа осы алдағы феврал айында ақшамыз отырады, феврал март айларында қаржын беріп, біз тез арада бітуге жұмыс жасаймыз. Әкімдіктегілер айтқанынан айнымаса, биыл мамыр айында көгілдір отынмен 7 ауылды қамтылады. Бірақ газ келеді дегенге сеніп қамдан үлгермеген біраз жұрт қыста қымбат көмірден қысылып шығатын болдық деп налиды. Мақсат Жақсыбайұлы, информ бюро, Түркістан облысы.